Ой, молодец, бәрекелді. Сәлем, достар! Сәлем, достар! Қош келдіңдер біздің Балбалақай каналымызға. Айсара, маған айтшы, сен осы жануарлардың атауын білесің бе? Иә, білемін. Және олардың қандай дыбыс шығаратындарын білесің бе? Иә. Онда екеуміз давай ойын ойнайықшы. Давай. Так, бірінші біз көзімізді ашып отырып, қолыңдағы ойыншықтардың атауын айтып, сосын олар қандай дыбыс шығаратынын маған айтып бер, иә? Сен ақылдысың ғой. Иә. Давай. Қызықты видеоларымызды өткізіп алмау үшін лайкты басып, тіркеліп және қоңырауды басып отырамыз. Қолыңа ал, аха. Қой. Иә, қандай дыбыс шығарады? Мә, мә. Молодец, келесісін ал. Мынау ат. Ат қандай дыбыс шығарады? Ю. Ой, молодец. Давай, Мынау келесі. мысық. Өте күшті. Аха. Мынау сиыр. Сиыр нағыл дейді. Му. Ой, молодец. Мынау әдес. Ой, молодец, бәрекелді. Кукареку дейді. Қандай керемет. Ит. Ит нағыл дейді. Ау, ау дейді. Ой, молодец. Барлығын күшті біледі екенсің, барлығының атын күшті айттың. Сен өте ақылды Енді қызсың. көзіңді жұмыс па? Енді екінші тур. Біз деген қазір повязкамен көзімізді жұмамыз және мен сенің қолыңа бір ойыншықты беремін, бірақ дыбысын басқаша айтамын, иә? Мен саған қолыңа беріп тұрып, қолыңда не бар, соны айтасың, шатаспау керексің. Иә. Мен саған қазір бір ойыншықты беремін, бір жануарды, иә? Оның атын айтып беру керексің. Келісеміз ғой? Иә. Му, му. Әдес. Молодец! Келесі. Мяу, мяу. Қой. Молодец! Оф, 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 оф. Ат. Өте дұрыс. Кукареку! Кукареку! Мысық. Ой, молодец! Му, му. Ит. Молодец! Келесі. Ио! Сиыр. Молодец! Ал енді көзімізді ашамыз, Айсара. Молодец! Сен барлығын күшті айттың. Ал, достар, бізбен бірге қайталаңыз. Осылай миға арналған жаттығуларды жасаңыздар. Қасыңыздағы мамаларыңызды, апаларыңызды көмек сұраңыздар. Біздің видеомызға лайк басып және тіркеліп, қоңырауды басып отырыңыздар. Қызықты қызықты туындыларымызды күтіп отырыңыздар. Сау болыңдар!